Ал Экспо көрмесі қарсаңында елордада маңызы зор екі нысан ел игілігіне берілді. Арқа төріндегі заманауи әуежайдың жаңа терминалы мен су жаңа вокзал ашылды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев екі бірдей ғимараттың тыныс-тіршілігімен танысты. Ертеңнен бастап жаңа терминалда тестілік жүйеде алғашқы халықаралық әуе рейсі қатынайды. Ал 5-6 күннен соң толық іске қосылып күндіз-түні жұмыс істейді. Нұрлы жол вокзалынан да алғашқы жүрдек пойыздар ертең жолға шықпақ. Бастысы қос кешен Экспо-ға келетін қалғашқы қонақтарды қабылдауға сақадай сай тұр. Стратегиялық нысандардың әлеуеті жайлы әріптесі Мұхтар Ыбырайым баяндайды. Астана әуежайы қанат жайды. Бірегей заманауи терминалдың ашылуы арқылы әуежайдың өткізу қабілеті жылына 3,5 миллионнан 8 миллион жолаушыға дейін артпақ. Жүк өткізу әлеуеті де кеңейіп, Еуро 2020 талабына сай желі арқылы сағатына 1200 дана жүк алып өтуге мүмкіндік береді. Елбасы бірінші кезекте сапаға мән берді. Астана готовится Экспо 2017 к открытию 10 июня. В связи с этим вот я объезжаю новейшие объекты нашей столицы, которые являются новой гордостью Астаны. Это то, что мы сейчас видели, аэропорт, который от обслуживания 3,2 миллиона до 8 миллионов пассажиров дойдет в 2025 году. Уже в этом следующем году будет нарастать, и качество обслуживания будет совершенно другим. Открываются новые авиационные маршруты. Охватываем почти всю Европу, Азию, откуда будут приезжать к нам люди, и транзит. То есть это новый вид Астаны. Гости наши будут видеть замечательный аэропорт, видят ее современность и будут восхищаться. Қазір Астана халықаралық әуежайында 18 әуе компаниясы қызмет көрсетеді. Олар 24 халықаралық және 17 ішкі рейстер бойынша жолаушы тасымалдайды. Ал ертеңнен бастап жаңа бағдарлар саны 45-ке дейін артады. Осы жыл енінен бастап келесі айда тағы да Финер қосылатыр, Визер қосылатыр, тағы да 4 Чайна, Ерчайна өзі рейстерін ашыватыр Пекинге. Сондықтан барған сайын компаниялар көбейе береді. 18 болып жатыр, одан кейін тағы да көбейеді. Халықаралық стандарттарға сай келетін терминалды салу үшін 80 миллиард теңге жұмсалған. Ғимараттың жалпы аумағы 47 мың шаршы метр. Мұнда күніне 12 мың жолаушыға дейін қабылдауға мүмкіндік бар. Ал тіркеуден өту үшін кезекте тұрудың қажеті жоқ. Әуежай ішінде онлайн тіркелуге арналған қондырғылар орнатылды. Экспо қарсаңында тағы бір қуаныш. Еңселі елордада жаңа заманауи вокзал ашылды. Мемлекет басшысы нұрлы жол кешенін аралап, нысанның мүмкіндіктерімен танысты. Кешеннің жалпы аумағы 126 мың шаршы метрді құрайды. 6 деңгейлі. Жолаушыларға қызмет көрсететін негізгі залдар жоғарғы қабаттардан орын тепті. Кешенде жолаушылар ағыны қауіпсіздігімен электронды билет сату үрдісі интеллектуалдық басқару жүйесімен қамтылған. Основным залом распределения. Ғимараттың төртінші қабатында негізгі үйлестіру залы орналасқан. Мұнда кассалық аппараттар, анықтамалық бюро бар. Бесінші қабатта күту залы. Онда мейрамханалар мен сауда нүктелері қарастырылған. Төменгі қабаттарда 740 орындық паркинг бар. Ал қатынайтын пойыздар болса, бірден ғимараттың үшінші деңгейіне келіп тоқтайды. Мұнда да бірегей технологиялар пайдаланылған. Вокзалдың үшінші қабатында перрон орналасқан. Жолаушыларды күтіп алып шығарып салу осында демек. Мұнда 6 бірдей қабылдап жөнелту жолдары бар. Қауіпсіздік деңгейінің жоғары екенін бірден аңғаруға болады. Бастысы, пойыздар қысы жазы шатырдың астында тұрады. Нұрсұлтан Назарбаев перронның ахуалымен жеке танысты. Жүрдек пойыздың біріне мініп те көрді. Бүгінде еліміз бойынша 14 бағытта жүрдек пойыздар қатынайды. 2022 жылға қарай ел аймақтарының барлығы қамтылмақ. Оның сыртында 7000 шақырым автожол салу тағы бар. Нәтижесінде елдің экономикалық белсенділігі арта түседі. Сөйтіп, көлік инфрақұрылымы желісі дамып, жол айрықтарын жетілдіру ел игілігіне қызмет етпек.
Осының барлығы болашаққа елімізге қызмет істейтін мәселе. Нұрлы жол бағдарламасының орындауын мен бүгін қадағалап отырмын. Ол аэропорттың 3 миллионнан 8 миллион пассажирге дейін көбеюі, мынау вокзалдың 18 мың жолаушыны күн сайын атқандыруға мүмкіншілігі бар екенін, өзінің әдемі екенін, өзінің үлкен екенін, бұл темада мындай бағдарламасы жоқ вокзал екенін елге жұртқа көрсетейік деп Астанамызға, Қазақстанымызға мақтаныш болсын деп отырмын. Бұл біздің жетістігіміз, бұл біздің мүмкіншілігіміз. Енді экспоны көруге келетін барлық халықтардың барлығы осы жолдар арқылы келетін болады. Жаңа вокзал Астана теміржол желісін дамытуға елеулі үлес қосары сөзсіз. Елорда агломерациясына көліктік қызмет көрсетіп, өңірлерді байланыстырады. Есесіне шаһардың оңтүстік қанатында көлік тығыны азаяды. Қазақ теміржолы өлкенде өсіп жатыр. Тепловоздар чығарып жұмысқа қосып жатырмыз. Вагондар чығарып жұмысқа қосып жатырмыз. Рельсті жасап төселіп, елдің арасына қатынасын жеңілдетіп жатырмыз. Осы қамқорлықтың бәрі теміржолға деген сіздің арқаңыздың арқасында болып жатыр. Қалтай Сәмбетұлы теміржолда 60 жылдан бері қызмет етіп келеді. Бұл салада ардагердің тәжірибесі зор. Бұған дейін мұндай заманауи зәулім вокзалдың болмағанын бірден айтты ақсақал. Нұрлы жол кешенін күллі елдің мақтанышына балады. Теңдесі жоқ. Сәулетті де бір керемет, сәулетті де бір сүйкімді аламат вокзал болып отыр. 35 мың пассажир күніне жібереді екен бұл вокзалдан. Міне, бір темір жолдың бір жетістігі бұл. Темір жолдың дәрежесін көтеретін вокзал болып отыр. Бізге өте мақтаныш. Кешеннің стратегиялық мәні зор. Вокзал елдің көлік логистикалық жүйесінің маңызды бөлігіне айналды. Екінші жағынан бұрынғы вокзалға қатынайтын жолаушылардың санын азайтуға ықпал етпек. Енді Астанаға дейін келетін пойыздар жаңа кешенге тұрақтаса, транзиттік көліктер ескі вокзал арқылы өтеді. Ескі вокзалда болған болсаңыз көрген шығарсыздар, оның тәулігіне жолаушылар өткізу мүмкіндігі тек қана 12 мың адамға есептелген жолаушыға. Күніге ол жақта шын мәнінде 27 мың адамға дейін өткізіп жатыр. Былай қарасаңыз 2,5 есеге өсіп кеткен. Бұл жерде 35 мың адамға есептелген күніге тәулігіне. Енді пойыздар қалай бөлінеді? Мына жаңа вокзал арқылы 27 жұп пойыз өтеді, яғни 54 пойыз 27-сі келіп 27-сі кетеді. Қалған транзиттік пойыздар сосын қала маңындағы пойыздардың көбісі ескі вокзалдан өтетін болады. Вокзал бірінші жолаушыларын қабылдауға дайын. Ертең бұл арадан Алматы бағытында жүретін алғашқы пойыз жолға шығады. Осылайша жаңа вокзал мен әуежай терминалы Астананың қос қақпасына айналары сөзсіз. Мұхтар Ыбырайым, Әлібек Әлиев, хабар 24, президент телерадио кешенінің көмегімен.